Ал енді спорт жаңалықтар. Кеше құлагер хоккей клубы мен елордалық Астана құрамасының арасында қарымта кездесу өтті. Жеңістен дәмелі қос команда шайбаны бір-бірінің қақпасына алма-кезек қарша боратты. Нәтижесінде айдын иелерінің астығы алшысынан түсіп, қарсыластарын 2-1 есебімен тізе бүктірді. Осылайша қызылжарлық құрама ел біріншілігінің турнирлік кестесінде 4-ші орынды сақтап қалды. Матчтың алғашқы минуттарынан ақ шайбаны өз иеліктеріне алған жерлес құрама қарсылас команданың қақпасын қысымға ала бастады. Кездесудің 10-ші минуты өтуде. Дегенмен қонақ құраманың қақпасы әлі сыр берер емес. Әйтсе де құлагерліктердің жасаған үдемелі шабуылдарының арқасында есеп ашылды. Мұнымен алаң қожайындары тоқтап қалмады. Ойынның 6-ші минутында Дамир Рамазановтың жойқын соққысы айдын иелеріне тағы бір шайбаны сыйлады. Міне, бірінші период аяқталды. Есеп 2-0. Екінші 20 минуттық та басталып кетті. Бұл жолы қонақ команда тізгінді өз қолдарына алып, сауатты шабуылдарға көшті. Нәтижесінде Антон Окуневтің соққан шайбасы қақпадан дәл табылып, астаналықтар есепті 2-1-ге жеткізді. Соғылған шайбаның есесін қайтаруға тырысып баққан құлагерліктер қонақ құраманың қақпасын торуылдай бастады. Алайда жерлестеріміз діттегендеріне жете алмады. Осымен кездесудің екінші кезеңі де аяқталды. Есеп әзірге 2-1. Ойынға ризамын. Жеңіс керек бізге бүгін. Женсек 4-ші орында анық қаламыз. Өйткені плей-офф жақындап келатыр. Еңгемінде 4-ші орын алу керек. Ойын жақсы өтіп жатыр. Біздің команда жеңіп жатыр. Құлагер. Осы 2 гол соқты. Сол күшті болды. Шешуші период та басталды. Жерлестеріміз қонақ қақпа маңында қауіпті шабуыл ұйымдастырып жатыр. Десе де астаналықтар да қалыс қалмақ емес. Екі құрама да жеңіске жету үшін жандарын салып тырысуда. Алайда қос команданың толассыз шабуылдары еш нәтижесін бермеді. Сонымен 3 периодтың қорытындысы 2-1. Ойын құлагерліктердің жеңісімен аяқталды. Қарсыластарымыз жаста болса, алатын асулар әлі алда. Өздері жылдам жүгіреді, қорғаныстарда мықты. Алайда біз бапкеріміздің берген кеңестерін орындап, жеңіске жеттік. Айта кетейік, құлагер командасы өз мұз айдынында кезекті ойынын ақпанның 17-18 күндері Астана қаласының Номад құрамасымен өткізеді. Эльмира Садуақасова, Ренат Айджанов, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.